Саламатсыздар ма, құрметті оқушылар. Бүгінгі өтетін тақырыбымыз программаны тестілеу. Біз бірінші сабақта есепті шығарудың кезеңдерін көрген едік. Өткен сабақ біз программалау кезеңін көрдік. Енді бүгінгі кезең. Бүгінгі көретін кезеңіміз программаны тестілеу. Программаны тестілеуде біз қарайтын нәрселеріміз. Бірінші, біз деректер жиынтығы бойынша құрылған программа нәтижелері, программа беретін дәл нәтижелерге сәйкес келу керек. Яғни біз алдын ала қандайдыр сандарды беріп, оның жауаптарын біз алдын ала білетін боламыз. Егер де программаға сондай сан берген кезде біз білетін жауаптармен сәйкес келіп тұрса, онда ол тестілеуден өткіздіруге болады. Одан басқа да қарайтын нәрсеміз ол қажетті кейбір деректердің жиынтығы. Яғни программа өзі белгілі бір уақыттың ішінде жасалу керек. Мысалы, программа көп уақыт созылып кететін болса, яғни жауап шықпай тұра берсе, компьютер қатып қалып жатса, оны тестілеуден өткіздірмейміз. Көпшілік программа қазіргі уақытта қандайдыр кішкентай уақыттың ішінде, белгілі уақыттың ішінде жауабын шығарып үлгеру керек. Ол да тестілеуге жатады. Олимпиада есептерінде көбіне 2 секундтан аспау керек. 2 секундта ішінде жауап шығу керек. Дәл сол сияқты осындай уақыт беріледі. Сол уақыттың ішінде жауап шығып үлгерсе, онда тестілеуден өткізуге болады. Осы екеуін қосып айтқанда, яғни сандары, берілген сандарға жауап сәйкес келіп тұрса, жауабымен және уақыттың ішінде, белгілі уақыттың ішінде шығарып үлгеріп тұрса, яғни секундтар ішінде шығарып үлгеріп тұрса, онда жалпы соның бәрі тестілеу деп атайды. Сол тестілеуден сол программаны өткізуге болады. Мысал ретінде мынаны оқулығыңызда берілген. Яғни квадрат теңдеу түбірлерін табуға арналған есептің тестілеу жүйесі. Бұл дискриминантпен шығарылады. Дискриминанттың формуласы мынандай. Егер дискриминант 0-ден үлкен болса, 2 жауап шығу керек. x1, x2. Дискриминант 0-ге тең болып қалса, онда 1 жауап шығу керек. Дискриминант 0-ден кіші болып қалса, онда шешім жоқ. Біз алдын ала осындай сандарды беріп қоямыз, дайындалып. Мысалы, дискриминант 0-ден үлкен болғанда және мына сандарды берген кезде мындай жауап шығарып тұрса, дискриминант 0-ге тең болған кезде, мындай сандарды берген кезде коэффициенттеріне А-ға 1-ді беріп, Б-ға 2 беріп, С-ға 1 берген X мындай шығып тұрса, деп өзіміз алдын ала дайындап қоямыз осындай сандарды жауаптармен бірге. Сөйтіп программа дайын болған кезде оны осы дәл осы сандарды беріп көреміз, сол жауаптарын біз алдын ала білеміз ғой, сонымен сәйкес келіп тұрса программа, онда ол программа тестілеуден өтті деп есептеуге болады. Сосын оқулығыңыздан мынандай тапсырма берілген, сынып жұмысы ретінде осыны жасап көрейік. Яғни мынандай система, және осы системаны тек мына 3 санға ғана тестілеу өткізу керек. Бұл сан x 0-ден үлкен дегенде шексізге дейін x-ті ала беруге болады. Оның бәрін қарап отырмаймыз. Сондықтан тек азғантай ғана сандарды аламыз. Соларға жұмыс жасап тұрса программа, демек ол басқа сандарға да жұмыс жасайды дегені. Яғни мына 3 сан берілген, бұл 3 сандардың y-терін тауып көрейік. Бірінші, тестілеу жүйесін дайындап алайық. X 0 болған кезде, мына жерде x 0 болған кезде, мына x үлкен 0-де үлкен немесе 0-ге тең болса, онда мынау жасалады. Яғни ол кезде y 0-ге тең болады. y түбір асты 0, ол қайтадан 0-ге тең болады. Екінші, x 1 болған кезде мынау жасалады қайтадан. x 0-ден үлкен болған кезде мынау жасайды. Онда y 1-ге тең болады. x -5 болған кезде онда мынау жасайды. x -0-ден кіші болған кезде x квадрат жасалып кетеді. Яғни y тең x квадрат. Ол -5-тің квадраты y
25'ге тең болады. Осы үшеу жасап тұрса программада, демек онда программаның тестілеудің өттері есебі болады. Енді қазір сіздер пауза басып, осы тапсырмаға сіздер блок сызбасын сызып, одан кейін программасын C++'де жасап көріңіздер. Содан кейін менің шығарған жауаппен салысып көресіңдер. Паузаны басыңыздар. Жарайды. Шығарып болған болсаңыздар, енді салысып көрейік. Блок сызбасы былай сызылады. Яғни X бірінші енгіземіз. Енгізу фигурасы осындай болады. Енгіземіз. Сосын ромбы болады. If деген if шарты, if шарты ол ромбымен сызылады. Яғни X 0-ден үлкен ба? 0-ге тең немесе үлкен ба деп тексереміз. Иә болса, онда мына жағы істейді. Иә болса. Жоқ болса, онда ол әрине мына 0-ден үлкен немесе тең емес болса, онда әрине ол x 0-ден кіші болады. Онда мына жағы істейді. Y x квадратқа тең болады. Сосын былай басып шығарамыз y-ді. Соңы программасы қандай болады? Енді блок сызбасы сызғасын, әрине ол программасын жазу қиын болмайды. Мына жерде айнымал жариялаймыз. X мен Y. Сосын X-ті енгіземіз. Мына X енгізіліп жатыр. Сосын мынау ромба дегені ол if салыстыру. Яғни X 0-ден үлкен ба, немесе тең ба? Иә болса, онда мына жағы істейді. Иә болса, о түбір дегені square-ді C++-де. Square-ді X. Оны қолдану үшін CMath библиотекасы керек болады. Жоқ болса, онда мына жағы істейді. Жоқ болса, else-ға барамыз. Онда X квадрат. X квадрат деген power мынандай болады. Power деген не болады? Ол да CMath деген библиотекамен істейді. Сосын Y-ді экранға шығарамыз. Экранға шығару деген cout y деген міне. Тексеріп көрейік мынаны. Тексергенде мына сандарды беріп, мынандай жауаптар шығып тұрса, демек программамыз дұрыс тестілеуден өткізуге болады ондай программа. Мынаны көшірем. Мына жерге салам. Міне, кішкентай уақыттың ішінде жасап тұрып, тез жауап шығып жатыр, қатып қалатқан жоқ. Қазір сандарды енгізіп көреміз. Сол сандарды енгізгенде жауаптармен сай келіп тұрса, онда тестілеуді өткізуге болады. Қай сандар? Яғни біз дайындап қойдық жаңа алдын ала мына сандар. X 0 бергенде Y-де 0 шыға ма тексеріп көремін. Яғни 0 берген кезде Y-де 0 шығып тұр міне. Дұрыс. Біріншісі дұрыс. Екінші. X 1 берген кезде Y-де 1 шығу керек. Міне. 1-ді беремін. Міне, Y-де 1 шықты. Дұрыс шығып тұр. Екіншісі де дұрыс. Енді үшіншісін тексерем. Міне, минус 5-ті берген кезде 25 шығу керек Y. Минус 5-ті енгізем. 25 шығып тұр. Дұрыс шығып тұр. Демек, мына программа дұрыс екен. Тестілеуден өткізуге болады, яғни мына программа. Келесі кезеңге осылай өтіп кетеді. Енді үйге тапсырма. Сіздер мына тапсырманы орындап көресіздер. Бұл жерде сіздер блок сызбасын және C++ программасын құрасыңдар. Яғни бұл жерде мынандай сандар берілген 10 сан x-ге, солардың ішінде нешеуі тақ сан, соны санау керек. Яғни қолдан санамайсыңдар, қолдан енді сіздер тестілеуде өздеріңіз дайындап қоясыңдар, нешеуі тақ сан екен білесіңдер. Міне, бір тақ сан, екеу, үшеу, төртеу,
Бесеу алтау, алтау тақстан. Демек, мына сандарды енгізген кезде тақстандарды шығару керек. Нешеу санын шығару керек, нешеу екен. Осымен сабағымыз аяқталды. Қош сау болыңыздар.